Шымкенттің полиция қызметкерлері ұрлық әрекетін ізін суытпай ашты. 102 номеріне түнгі сағат 11-ден асқанда Жангелдин көшесінің тұрғыны хабарласқан. Бұл азаматшаның айтуынша, көшеде кетіп бара жатқан кезде қолындағы Samsung S4 маркалы ұялы телефонын белгісіз біреу тартып алып қашып кеткен. Магазине келе жатқан фонарикті жақ кеш уақытта. Сөйтіп, артынан оң жақтан келді дағыны қолымнан сорып қашты. Сөйтіп, артынан қуалай берген солат жерге құлады. Курткасын артынан ұстай алмадым. Әлім келгенше үйдің артына шейін жүгіріп бардым, үйдің артынан қашты, короче. Ішкі істер департаментінің жедел басқару орталығының қызметкерлері дереу дабыл көтереді. Сөйтіп сол маңда жүрген полиция қызметкерлері күдіктіні іздеуге кірісті. Оларға қаланың басқа аймақтарынан тағы бірнеше экипаж көмекке келеді. Арада 10 минуттай уақыт өтер өтпесте күдікті жігіт қолға түсті. Ол өзінің әрекетін мойындап отыр. Барттан айтысып қолымнан, қолында телефон бар екен, соны жұлып кетті қолым. Жұлып алып кеттің бе? Қылмыс екен білесіз ғой. Неше істеп отырсың? Бірінші істеп отырсың ба? Шынымды айтып тұрсың? Шынымен бірінші істеп. Бірінші қайтасың? Не, оқисың ба бір жерде? Не қыласың? Семейде. Ал жәбірленуші азаматша полиция қызметкерлеріне алғыс айтады. Үйдің арты еді ғой, сразу үйге кірдім де күйім телефонын алып, 102-ге хабарласқаным сол. 5 минут өтпей келді ғой. Сен арада қанша уақыт ұстады? Арада бір 10 минут шығар, 15 минут шығар. Көп алғысымды айтамын. Алла разы болсын барлықтарыңызға, еңбектеріңіздің рәтін көре беріңіздер. Қазір күдікті жігіт жергілікті полиция бөліміне жеткізіліп, сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Жол патрульдік полициясының қызметкерлері ұрлықта жүрген көлікті тапты. Өткен аптаның жексенбісі күні Сарағаш ауданында Nexia автокөлік ұрланған. Оның иесі полицияға хабар беріп арызданады. Ұрланған көліктің белгілері бүкіл облыстың полиция қызметкерлеріне таратылып, сол бойынша кезекшілікте жүрген Нұрсаттегі полицейлер осындағы үйлердің бірінің ауласында тұрған көлікті байқайды. Жедел басқару орталығымен байланысып, анықтау барысында бұл көліктің ұрлығы екені анықталды. Қазір өзгенің көлігін ұрлаған күдікті іздестірілуде. Ал автокөлік ақылы айып тұрағына жеткізілді. Шымкентте полиция қызметкерлері мен көлік жүргізушісі арасында кезекті келіспеушілік орын алды. Бұл оқиға Қабанбай Батыр даңғылының бойында тіркелген. Полиция қызметкерлері тыйым салынған белгінің астында тұрған көлікті байқадық дейді. 23 қаңтарда өзімізге бекітілген бағытта қызмет атқару барысында Қабанбай Батыр көшесі бойында сейф ломбард тұсында тоқтауға тыйым салынған белгінің қасында маркасы Opel Zafira мемлекеттік белгісі 441 автокөлігі тоқтап тұрды. Сол сәтте мен өзім таныстырып автокөліктің құжатын сұрағанымда ол маған бағынбай автокөлікке отырып жүргізіп кетіп қалды. Полиция қызметкерлерінің қасына көліктің жүргізушісі келген. Бұл азамат бар болғаны кафеде отырған баламды алып шыққым келді дейді. Тура сол жерде отырған жерімде кафенің ішінде отырған. Бұл келген кезде мен сыртқа шығып оларға мен түсіндіріп айттым. Қазір машинамды алуды мен бұлардан аламын. Кішкентай 5 жасар баламды шашлығын жеп, тамағын жеп болғаннан кейін алып тастауды өтіндім. Содан мен шықсам, бұл артта алдында несвайл алдында тұр. Мен машинамды алдында басқа жаққа қойып келгенімше, сол жерге келдім. Келген кезінде Сказка деген кафенің арт жағына машинамды қойған кезінде артынан бұл патруль полициясы машинасымен келді. Жомарт деген азаматпенен және де мына жанындағы екінші несі, бұл жігіт қалып кеткен сол жақта. Бұл не? Содан мен бұларға түсіндіріп айттым. Қазір мен баламды алып, келей, 5 жасар балам кафеде отырсын, алып келуді өтіндім. Сол мен кетер кезде бұлар маған документ сұрады. Мен документ беремін қазір, баламды алып келейін, машинаға түсіп, басына түсіп қалмауды өтініп, жүгірге барғанымша бұлар мені қайта тартып, машинасына тіркеп, документті әкел деп, біреуі тамағына қылғындырып, екіншісі қолымды қайырып, үшінші курткімді еще мына сақалымның бәрін жұлып, ішке қарата кіргізіп тартып, мені насилап отырып, еще шешемнен балағаттап, мына Жомарт деген азамат, жаңағы қара несі кесінді, мына жаңағы нені шақырсын, сол екеуі жабылып, мына артта азаматты екеуі. Бұл тура машинаның алдында тұрса, жанында тұрса, бұған мен берер едім. Бұл артында қалып кеткенде, бұл сен ол жерде жоқ емес. Көрдіңіз осы дұрыс па? Сен артта сен сен көрдіңіз бе? Таксимен сен таксимен сөйлесіп тұрсың ғой. Мен жазбада тұрсыз, маған қарап тұрып кетіп қалғаныңыз. Дұрыс. Сен бейне жазбада мен саған өтініп ол кезде кафеге кірген кезде. Дұрыс па? Кафеге кірдің. Баламды алып шығуды өтінді ме? Иә, мен сізге сөйлеп ескерттім, құжатыңызды неге бермедіңіз? Болды. Мен кімге бермедім? Сіз маған бермедіңіз ғой.
Мен саған дедіңіз, балам алуды мен саған өтіндім. Қалай болғанда да жүргізуші Әл-Фараби полиция бөліміне келіп, арыз жазам деп отыр. Ал әзірге бұл істің толық мән-жайы анықталғанша, полиция қызметкерлері автокөлікті ақылы айып тұрағына жеткізген.